16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Асыл арнаның тікелей эфирінде маңызды мәселе. Біз бүгін көптің көкейінде жүрген түйткілді сауалдардың төңірегінде әңгіме өрбітеміз. 2018 жылдан бастап әлеуметтік төлемдер жаңа форматқа, жаңа тәртіпке, жаңа жүйеге негізделе бастағанын білесіздер. Зейнетақы жүйесі мен атаулы әлеуметтік көмектің төңірегінде әңгіме болады. Студия меймандарымен таныс болыңыздар. Ләйлә Оразбаева, Алматы қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының Бостандық аудандық бөлімінің басшысы. Ардақ Шамиева, Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы қаласы бойынша департаментінің басшысы. Ал, мынау қаңтардың қытымыр аязына қарамай студиямызға келгендеріңізге үлкен рахмет. Енді әңгімеміздің әлқиссасы болсын, осы жолдаудан бастайық. Жолдау жылдағы жүрісінен жаңылған жоқ. Бұл жолда жаңа әлеуметтік төлемдердің өсетін жайында айтылып жатыр. Жалпы осы жайында кеңінен ақпар беріп өтсеңіздер. Енді биылғы 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының бюджет туралы заңына сәйкес 2018-20 жылдарға арналған заңға сәйкес бізде барлық зейнетақы мөлшерлері 8%-ға өсіп отыр. Сонымен қатар арнайы мемлекеттік жәрдемақылар айлық есептік көрсеткіштің өсуіне байланысты және мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар күнкөріс деңгейінің өсуі не байланысты өсті. Енді мынадан бастайықшы, зейнеткерлікке кімдер ертерек шығады? Енді бұл зейнеткерлікке биылғы жалпы біздің Қазақстан Республикасының зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңына сәйкес бізде көп балалы аналар 53 жасқа толғанда 5 және одан да көп бала туып, тәрбиелеп, ол балаларды 8 жасқа дейін баққан аналарға 53 жаста жеңілдікпен шығу зейнетақы көзделген. 53 жаста, 98 жылдың 1 қаңтарына дейін 20 жыл өтілі болған жағдайда. Сонымен қатар осы аталған Қазақстан Республикасының заңына сәйкес Семей ядролық сынақ полигонының аймағында төтенше және жоғарғы аймақтарда 49 бен 50-63 жылдар аралығында 5 жыл тұрған азаматтар, еркектер 50 жаста, әйелдер 45 жаста зейнетақы жеңілдікпен шығу құқығы бар. Жаңа 63-ші жылға дейін дедіңіз бе? Иә, 49-ші жылдан бастап 63-ші жылға дейінгі және аталған аймақтарда төтенше және ең жоғарғы аймақта тұрған азаматтар 5 жыл тұрған кезде жеңілдікпен зейнетақыға шыға алады. Ал бұл көрсетілген мерзімнен тыс болса егер, онда 5 жылдан төмен болса тағайындалмайды, ал 5 жылдан жоғары болған жағдайда әрине тағайындалады. Және еркектер 50 жаста, әйелдер 45 жаста жеңілдікпен шыға алады. Ләйлә ханым, атаулы әлеуметтік көмектердің төңірегінде қандай өзгерістер болып жатыр соңғы? Елбасымыздың 100 нақты қадам да тапсырған тапсырмасы бар. Сол жерде әлеуметтік көмекті оған мұқтаж жандар алу керек. Осы тапсырманы орындау мақсатында 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап атаулы әлеуметтік көмек енгізілді және оған құжаттар қабылдана бастады. Бұл атаулы әлеуметтік көмек бұл өте мұқтаж жандарға және отбасында жұмысқа қабілетті азаматтар болған жағдайда оларды жұмыспен қамту бағдарламасына қатыстыра отырып төленетін төлем. Бұл атаулы әлеуметтік төлем үш әлеуметтік төлемді біріктіріп төленеді. Ол бұрынғы жылдары төленген 18 жасқа дейінгі балаларға арналған жәрдемақы. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек, тағы да көп балалы отбасыларға төленетін жәрдемақы. Үш төлемақыны біріктіріп, қазір бірыңғай атаулы әлеуметтік көмек ретінде төленеді. Атаулы әлеуметтік көмек шартты ақшалай көмек және шартсыз ақшалай көмек деп екіге бөлінеді. Соны анықтап айта кетіңіз, шақырасын жаңа шартты көмек пен шартсыз. Мысалы, шартсыз әлеуметтік көмек ол отбасында жұмыс істей алмайтын адамдар бар отбасыларға, мысалы ол мүгедек жандар, немесе 7 жасқа дейін бала күтімінде отырған жалғыз басты аналар бар бізде.
сол кісілерге төленеді. Ал шарттақшалай көмек ол отбасында кем дегенде бір жұмысқа қабілетті адам болған жағдайда ол кісілерге жұмыспен қамту бағдарламасының қатысушысы болу міндетті. Сондай шарт қойылады. Ол жұмысқа бізде қазір нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы бар. Ол бағдарламада көптеген мүмкіндіктер бар жұмыссыз азаматтарға. Ол жұмысқа орналастырылады. Жастар тәжірибесіне қатыса алады. Уақытша қоғамдық жұмыстарға қатысады. Әлеуметтік жұмыс орындары бар. Және де, мысалы, білімі жоқ, немесе бүгінгі күнде еңбек нарығында мамандықтары сәйкес келмеген жағдайда, ол кісілер кәсіптік даярлау және қайта даярлау курстары бар, соған қатысып, басқа мамандық иесі бола алады. Түсінікті. Ардақ ханым, базалық зейнетақы жүйесі қалай белгіленеді? Базалық зейнетақы бұл бізде Қазақстан Республикасында зейнетақы жүйесін жаңғырту тұжырымдамасы бойынша белгіленген. Жалпы бұл екінші кезеңге жатады. Екінші кезең бойынша бізде базалық зейнетақы бұл жаңағы зейнеткерлердің 98 жылдың 1 қаңтарына дейінгі ынтымақтық жүйедегі еңбек өтілі, сонымен қатар 98 жылдан кейінгі зейнетақы жүйесіндегі қатысу өтіліне байланысты екі жаңағы осы 98-ге дейінгі ынтымақтық жүйеменен 98 жылдан кейінгі жинақтаушы қорындағы жинақталған еңбек өтілдерінің жиынтығы ретінде жаңа белгіленеді. Егер де азаматтың 10 жылға дейін зейнетақы өтілі болмаған жағдайда, немесе 10 жыл болған жағдайда, біз жаңағы күнкөріс деңгейінің 54% мөлшерінде тағайындалады. Әрбір 10 жылдан асқан әрбір 1 жыл үшін 2%. Сөйтіп, егер де азаматтардың жалпы жаңағы еңбек өтілі жинақтаушы және жинақталған екі жүйеден жинақталған еңбек өтілі 33 жыл болғанда 100%-дық күнкөріс деңгейі берілетін болады. Бүгінгі таңда бізде 1 қаңтар 2018 жылдан бастап күнкөріс деңгейі 28.284 теңге болып белгіленіп отыр. Осы соманы жаңағы 100% ретінде алады. Егер де азаматтардың 33 жыл еңбек өтілі болған жағдайда. 33 жыл еңбек өтілі болған жағдайда. А жаңағыда айтып өткендей, оның жаңағы 10 жылдан жоғары әрбір 1 жыл үшін 2% болып есептеліп, жаңағындай 20 жыл болғанда 74%, 30 жыл болғанда 84% болып солайынан төленіп отырады. Күміс алқа және алтын алқа иегерлеріне қандай әлеуметтік жеңілдіктер қарастырылған? Енді бұл жеңілдіктер жайында емес, мен жалпы күміс алқа, алтын алқаның жаңағы бұрында жаңағы бүгінгі күнге дейін Қазақстан Республикасының 365-ші 5-ші сәуірдегі арнайы мемлекеттік жәрдемақы туралы заңына сәйкес бізде алтын алқа және күміс алқа иегерлеріне жаңағы өздеріңіз білесіздер, күміс алқа бұл жаңағы 6 және одан да көп бала, 6 бала, ал күміс алқа 7 бала туған аналарымызға беріліп отырған болатын. Ол кісілердің алатын жәрдемақының мөлшері 15.392 теңгені құрайды. Енді осы 1 қаңтардан бастап бұл заң мен емес, біз енді 63-ші жаңағы номерлі 2005 жылғы балалы отбасыларға берілетін жәрдемақы туралы заңға сәйкес тағайындалатын болады. Жауабыңызға рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап отырмыз. Тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар. Тыңдап отырмыз сізді. Әлеуметтік көмекке байланысты сұрағым бар еді. Мен көпбалалы отбасымын, Алматы қаласында тұрамын. Өзімнің үйім жоқ болғандықтан тіркеуде жаңағы туған ағамның үйінде тұрамын. Ол үйде біз тіркеудеміз, ағам өз отбасымен тіркеуде, сіңілім тіркеуде отбасымен. Мен енді сол ақшаны жасатайын деп барсам, сол пәтерде кімдер тіркеуде барлығының кірісін есептейміз дейді. Демек, маған шықпайды ол ақша. Өйткені ол үйде бір 12 адам тіркеуде тұрмыз, балаларды қосқан кезде. Осы мәселе қалай дұрыс қарастырылмаған деп ойлаймын мен.
Аха, рахмет сауалыңызға. Сұрақ түсінікті ғой. Бір үйде бірнеше адам тіркелгенбіз, кірісті есептейді екен деп айтып жатыр, осыған жауап берейік. Атаулы әлеуметтік көмек отбасының жиынтық табысына байланысты тағайындалады. Егер отбасының жиынтық табысы жан басына шаққанда кедейлік шегінен аспаған жағдайда тағайындалады. Отбасының табысына байланысты тағайындалатын болғандықтан бір мекенжайда қанша адам тіркеуде тұр, сол адамдардың табысы есепке алынады. Егер ол кісі сол үйде тұрақты тұрып жатқан жағдайда. Түсінікті. Енді мүгедектерге, асыраушысынан айырылған және мүгедек балалар тәрбиелеп отырған жаңа отбасыларға арналған жәрдемақылар жайында айтып өтсек. Бұл жәрдемақылар туралы айтатын болсақ, жалпы мүгедек балалар тәрбиелеп отырған аналарға бүгінгі таңда, және аналарға, ата-анасына немесе қамқоршыларына бүгінгі таңда 29699 теңге көлемінде жәрдемақы төленіп отыр. Ал мүгедектерге, және өзіміз білетіндей, бірінші, екінші топ, және үшінші топ, үш топқа бөлінеді. Ол сол мүгедектерге бірінші топ 54000 теңге көлемінде, екінші топ 43000 теңгеден аса, үшінші топ 29000 теңгеден аса көлемде жәрдемақы алып отыр. Асыраушысынан айырылуына байланысты ол да біздің биылғы жылғы жаңағы айтып өткендей республикалық бюджетке сәйкес бізде жаңағы күнкөріс деңгейі өсті. Сол күнкөріс деңгейінің өсуіне байланысты ол адамдардың да жәрдемақы мөлшері өсіп отыр. Ләйлә ханым, атаулы әлеуметтік көмектердің жаңағы көлемі өсті ме? Өссе жаңа қаншалықты өсті? Атаулы әлеуметтік көмек жаңа тағы айтып өткенде жан басына шаққандағы табысқа байланысты төленеді. Мысалы, енді түсінікті болу үшін былай айтып өтейін. Мысалы, жан басына шаққандағы табыс пен кедейшілік шегінің айырмасы сол әлеуметтік көмек болып төленеді. Мысалы, енді мысал келтіріп айтайын. Мысалы, отбасында әкесі, шешесі, баласы, үш баласы бар дейлік. Әкесінің жалақысы 50000 теңге. Сол 50000 теңгені жан басына шаққанда бір адамға 10000 теңгеден келеді. 10000 теңгеден жаңағы кедейшілік шегі 13663 теңгені азайтамыз. Сондағы айырманы жан басына қайта көбейтеміз 5 адамға. Сонда 16-17000 көлемінде ай сайын әлеуметтік төлем төленеді. Бұл кісілерге шартты ақшалай көмек беріледі, ол 6 айға тағайындалады. Және өйткені шартты ақшалай көмек төленетін себебі, мысалы, ол кісілерге қосымша егер жұмыс істейміз деген жағдайда қосымша жұмыс қарастырады жұмыспен қамту орталығы. Мысалы, анасы білім алам, бір кәсіпті игерем десе, жаңағы дайындау курстарына жібереді. Сондай мүмкіндіктер туғызылған. Қарастырылған, иә? Бізде хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз, тікелей эфирдесіз. Мақтарал ауданынан звондап отырмын. Аха, тыңдап отырмыз. Менің балам детский церебральный паралич та, кішкентай кезінен паралич. Соған әйелім бүгінге дейін қарап келеді. Өзі киіне алмайды, өзі жаңағы жөнді тамақ іше алмайды. Соны кеше мына замминистрге мен звондағанда сол қыздар айтты, 1 январдан қараушыға ақша төленеді, соңынан барып сұраңыз деді. Мен соңға барып сұрасам, сондағылар бізге ондай заң келген жоқ. Соны анығын сіздерден білейін дедім. Рас па, өтірік па? Сұрақ түсінікті. Бұл жерде егер де сіздің тәрбиелеп отырған балаңыз және 18 жасқа толмаған болса, бала және айтып өткен ата-анасына немесе қамқоршысына деп айттық қой, сол жаңағы жәрдемақы төленіп отыр сіздерге. Егер де ол жәрдемақыны алмай отырған болса, жаңағы зейнетақы төлеу орталықтарына баруына болады. Жаңағы 29699 теңге. Баласы егер 18-ге толмаған болса. Егер де 18-ден асқан екен. Егер 18-ден асқан болса, жаңағы біз айтып өткенде биылғы 10-шы қаңтар елбасының жолдауы да айтылып өтті. 2000 осы біздің 18 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, жаңағы кәмелет жасқа толған 1-ші топ мүгедектері, егер де ол жаңа бала күнінен мүгедек болатын болса, ол кісілерге күнкөріс деңгейінің мөлшерінде жәрдемақы қарастырылады. Бұл әлі қарастырылып жатыр. Алдағы уақытта мүмкін ол жәрдемақыны алып қалуы мүмкін. Ынтымақты зейнетақы деген
жаңағы термин бар иә, көпшілік қарапайым жаңағы көрермендер көбінесе түсінбей жатады, осы туралы айтып өтесіз бе? Бұл ынтымақтық зейнетақы жүйесі деген, бұл бүгінгі күнде біз 98 жылдың 1 қаңтарына дейінгі азаматтардың еңбек өтілі жатады, және Қазақстан Республикасының зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңында көрсетілген 1 қаңтар 95 жылдан бастап кез келген 3 жылдың ортайлық табысы алына отырып есептелінетін зейнетақы бізде жаңағы ынтымақтық жүйеден төленетін зейнетақыны айтамыз. Енді ең негізгі сұрақтардың біреуі мынау әйел адамдардың зейнетке шығу жасы, иә? Жалпы осы туралы айтып өтейікші, қалай-қалай кезең-кезеңмен жүзеге асатынын біліп жатырмыз, иә біз? Иә, енді бұл жаңағы зейнетақы, жаңағы айтып өткенде зейнетақы жүйесін жаңғыртудың жаңағы бірінші кезеңі бойынша негізі қолға алынған мәселелердің бірі болатын. Бұл осы 1 қаңтар 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап әйелдердің зейнетақы жасы жыл сайын 6 айға өсіп отыр. Сөйтіп 10 жыл бойы, әрбір жылда 6 айдан 10 жыл бойы 2027 жылы зейнетаққа шығу жасы әйелдердің 63 жасты құрайды. Биыл 1 қаңтар 2018-ден келесі жылдың 19 жылдың 1 қаңтарына дейін зейнетаққа шығу жасы әйелдердің 58 жыл 6 ай болып белгіленіп отыр. Өзі еңбекке жарамды, бірақ отбасында жаңағындай мүгедек адамды бағып отырған адамдарға жалпы жеңілдіктер қарастырыла ма? Өзі еңбекке жарамды, бірақ еңбек істейін десе үйінде жаңағы мүгедек адамға қарап отыр. Егер бала жастайынан жаңа айтып өткенде, осы 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап, егер бала жастайынан мүгедектігі болған жағдайда, төлене бастайды. Бала күтіміне. Бала күтіміне ол 1 шілдеден. Бүгінгі таңда егер де жаңағы мүгедек балалары бар, және 18 жасқа дейінгі баласы болған жағдайда, жаңағы айтып өткен бізде тәрбиелеушісіне арналған 29699 теңге көлемінде жәрдемақыны айтып өттік, сол жәрдемақыны ол отбасы алып отыру керек. Егер де алмаған жағдайда, онда жаңағы зейнетақы орталықтарына барып құжаттарын тапсыруларына болады. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар екен. Жауабыңызға рахмет. Қазір тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум. Тікелей эфирдесіз. Сізді тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар ма? Мен Жамбыл облысынан хабарласып отырмын. Көпбалалы аналардың несін бірмін. Сол мен ата енемнің несінде тұрамын. Үйінде пропискада 5 бала шағам бар. Бірақ ол жерде 3 келін болғандықтан біз бөлек квартирада тұрамыз. 5 бала несі пособия шықпай жатыр. Соны қайтем мен. Атаулы көмек бойынша. Рахмет. Егер сіз басқа жерде тұрып жатқан болсаңыз, жалға алу туралы келісім шарт болу керек тұрып жатқан жеріне. Және көші-қон заңы бар бізде, қазір кезде уақытша тұрып жатқан жерінде уақытша тіркеуде тұру керек адамдар. Егер уақытша тіркеуін жасатып, және жалға алу туралы келісім шарты болған жағдайда ол отбасы өзінің ғана отбасы болып бөлек есептеледі, және сол кісілердің табысы ғана саналады, отбасының табысы. Президенттік зейнетақы деген қандай зейнетақы? Бұл халық арасында жаңағы президенттік зейнетақы дейді. Бұл зейнетақы жаңа айтып өткенде базалық зейнетақы 2005 жылдан бастап бізге бұл енгізілген болатын. Жылма жыл өсіп келіп бүгінгі таңда 15274 теңгені құрап отыр. Барлық зейнетақы жасына жеткен еркектер де, әйелдер де зейнетақы жасына жеткен жағдайда біз 15274 теңгені бәріне бірдей төлеп отырмыз. Және айтып өткендей, бүгінгі күні, осы жылдың, үстіміздегі жылдың 1 шілдесінен бастап, осы базалық зейнетақыны қайта қарау қарастырылып отыр, ол жаңағы еңбек өтіліне байланысты. Қызмет барысында өмірден өткен бір адамдардың отбасыларына көрсетілетін жеңілдіктер бар ма, әлеуметтік? Жалпы енді жеңілдіктер жоқ, жалпы жәрдемақылар қарастырылған. Жәрдемақылар, жәрдемақыларды.
жәрдемақылар қарастырылған. Ол жаңағы айтып өткендей біздің Қазақстан Республикасының жаңағы мүгедектігі, асыраушысынан айырылуы және жасына байланысты мемлекеттік жәрдемақы туралы заң бар. 126-шы 1997 жылдан бастап бізде күшіне қарастырылған. 1 қаңтар 1998 жылдан бастап күшіне енген. Осы заңда бізде асыраушысына айырылуына байланысты жәрдемақылардың жаңа мөлшерлері белгіленген. Ол жаңағы отбасында бір жаңағы немесе екі үш жаңағы әртүрлі жаңағы еңбекке қабілетсіз мүшелері, ол жаңағы 18 жасқа толмаған балалары немесе 18 жасқа толған балаларының жаңағы күндізгі оқу бөлімдерінде оқыған жағдайда 23 жасқа дейін қарастырылған. Ол жаңағы асыраушысынан айырылуына байланысты жәрдемақылар. Мына жәрдемақы алғысы келетін адамдардың бір жұмыс жағы процесін айтып өтейікші. Мысалы, олар қалай атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін, мысалы, олар қалай болады сол процесс? Бірінші, олар арыз жаза ма, ол қанша күндіген қаралады деген сияқты. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін өтініш білдіргеннен кейін, өтінішті мен енді Алматы қаласы бойынша айтқандықтан, жұмыспен қамту орталықтарына барып өтініш береді. Сол жерде консультанттар және ассистенттер болады. Ол кісілер сол отбасымен құжаттарын қарап, әңгімелесу барысында ол кісілерге шартты немесе шартсыз ақшалай көмектің қай түрі тағайындалатынын анықтайды. Содан кейін құжаттарын жинап, өтініштерін өткізеді. Өтініш бергеннен кейін, 2 күннен кейін өтінішін тіркеп, әрбір жергілікті әкімдіктерде осы әлеуметтік көмек тағайындау бойынша комиссиялар құрылған, учаскелік комиссиялар, сол комиссияға жіберіледі құжаттары. 3 күннің ішінде учаскелік комиссиялар сол кісілердің тұрғылықты жері бойынша барып, ол кісілердің материалдық жағдайын тексеріп, акт жасайды. Осы актіні қайтадан жұмыспен қамту орталығына береді. Жұмыспен қамту орталығы шешімнің проектісін жасап, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарлама бөліміне жібереді. Жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарлама бөлімі құжаттарының дұрыстығын тексеріп, атаулы әлеуметтік көмектің көлемін есептеп тағайындайды. Содан кейін төлем жұмыстар жүргізіледі. Жалпы енді осы процесс қаншаға созылады? Жаңағы сіз айтып атқан. Енді атаулы көмек тағайындау мемлекеттік қызмет болып саналады. Мемлекеттік қызметтің стандартына сәйкес бүгінгі күнде 7 күннің ішінде өтініш берушіге хабарлама беріледі. Тағайындалғаны немесе тағайындалмағаны туралы. Сіз енді жаңағы Алматы қаласына жауап бересіздер ғой сіздер? Біз Алматы қаласы бойынша. Алматы қаласы бойынша жаңағы әлеуметтік көмектің жаңа қандай түрлері бар Алматы қаласы бойынша алады? Бізде Алматы қаласы мәслихатының шешіміне сәйкес жергілікті бюджеттен әлеуметтік көмек төленеді. Ол мына зейнет жасына жеткен зейнеткерлерге, егер жамбасына шаққанда, ол бұл әлеуметтік көмектер де отбасының табысына байланысты төленеді. 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әлеуметтік көмек бар. Ол зейнет жасына жеткен зейнеткерлерге төленеді. Егер жан басына шаққанда отбасының табысы 3 күнкөріс деңгейінен аспаған жағдайда. 7 айлық есептік көрсеткіш. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысының қатысушыларына ай сайын төленетін әлеуметтік көмек бар. 5,5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленеді ол. Және бір жолғы материалдық көмек бар. 7,5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленеді. Сонымен қатар ыстық және суық судың санауыштарын ауыстырған кезде төленетін жәрдемақы бар. 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әрбір санаушыға төленеді. Сонымен қатар туберкулез ауруымен ауыратын азаматтарға ай сайын 7 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әлеуметтік көмек көрсетіледі. Сондай әлеуметтік көмектердің түрлері көп. Жалпы жергілікті тұрғындар болсын, осы әлеуметтік көмектермен қаншалықты құлағдар?
тұрғындар. Жалпы осыны халыққа ақпараттандыру саласында, жалпы зейнетақы жүйесінде болсын, қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр деген сауал болсын. Енді бұқаралық ақпараттық құралдар көмегімен, көбідеміз мысалы Алматы ақшамы, Вечерний Алматы деген өзіміздің Алматы қаласында кең таралған газеттер бар, жергілікті газеттер. Сонымен қатар республикалық басылымдарға да ақпарат береміз. Журналдарға да береміз біздер. Телевидениеге шығамыз. Осындай сіздердің бағдарламалар сияқты бағдарламаны пайдаланып, осы халыққа хабарлама жасаймыз. Ақпараттық насихат жұмысын жүргіземіз. Сонымен қатар көпшілік жиналған орындарда, мысалы бізде әкімшіліктерде, жиналыс, кездесулер, сондай жерлерде өзіміздің ақпараттарымыз таратамыз. Буклет бойынша таратамыз, ауызша айтамыз, мектептерге барып, мысалы, атаулы әлеуметтік көмекті түсіндіру бойынша біз мектептерді аралап, қаланың мектептерін, ата-аналарды жинап, оқушыларға буклет таратып, насихат, ақпарат, насихат жұмысын жүргіздік. Хабарласқан көрермендеріміз бар екен. Қаз қайта жалғастыратын боламыз, тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум, тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қандай сауалыңыз бар? Сұрағым осы пособия жайында. Менің Ақтау қаласынан звондап тұрмын. Мен семьямды отбасында жолдасым екінші группа инвалид. Осы төрт балам бар. Үшеуі студент, біреуі кәдімгі 5-ші сыныпта жұмыс оқиды. Маған енді соңға барса, үш айлық көрсеткіш керек өзім жұмыс жасайтын. Мен нешеде жұмыс жасамаймын. Продавец жалданып жұмыс жасаймын. Ол ешқандай айлық көрсеткіш жоқ. Мен сізді тіркеу үшін үш айлық көрсеткіш керек. Соған қарап, біз пособияны, жәрдемақыны тіркетеміз дегесін алдыларынан кетіп қалғанмын. Осы жауабын шешіп кетеміз. Сұрақ түсінікті ғой, тағы да бұл сұраққа ойланып отырыңыздар, тағы да бір сауал бар екен, бірден тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз, тікелей эфирдесіз. Мен сұрақ қояйын дегенім, мен жаңағы жасымда бала босандым. Сол балаға жаңағы қазіргі 2018 жылы қанша шақы береді, менде үш бала да. Үш балаға ай сайынғы жәрдемақы дейді ғой. Соған қанша береді екен, соны сұрайын деген едім. Және сұрайын деген, жаңа мен үш баламен жолдасым, мен үшеуіміз пәтер жалдап тұрамыз да. Пәтер жалдап тұрамыз. Жаңағы сол жұмыссыздықтарға жәрдемақы бар ма, соны сұрайын деген едім ғой. Рахмет. Рахмет сізге де. Жаңа айтып өткенде, бұл кісілер атаулы әлеуметтік көмекке өтініш бере алады. Егер бірақ жаңағы тұрып жатқан жерінде жалға алу туралы келісім шарты болу керек. Және уақытша тіркеуі болу керек. Өйткені жаңа мен сізге айтып өткенде, учаскілік комиссиялар тұрғылықты жері бойынша сол мекен жайға шығып, материалдық жағдайына акт жасайды. Осы актының негізінде әлеуметтік көмек тағайындалады. Және де айтып өтетін жайт, жұмыссыздарға қандай көмек деді ғой. Жұмыссыздарға көмек осы атаулы әлеуметтік көмек, және бұл кісілерді жұмыспен қамту бағдарламасына қатыстырады. Ол жерде егер бұл кісілер атаулы әлеуметтік көмекті алып жатып, және жаңағы жұмыспен қамту бағдарламасының қатысушысы болған жағдайда, мысалы, тұрақты жұмыс тапқанға дейін уақытша жұмысқа барса, қоғамдық жұмыстар бар, әлеуметтік жұмыс орындары бар. Бұл кісілер атаулы әлеуметтік көмегін де алып отырады, және жаңағы жалақысын да алып отырады. Жұмыспен қамту, түсінікті. Жұмыспен қамту бағдарламасына қалай жаңа қатысады? Осы жағын айтып өтесіз бе? Мысалы, атаулы әлеуметтік көмекке келіп өтініш берген жағдайда бұл кісілерді жұмыс іздеуші ретінде есепке қояды. Сол уақыттың ішінде бұл кісілерге тұрақты жұмыс, егер сол кісілерге сай келетін тұрақты жұмыстар болған жағдайда, сол жұмыстарға жолдама береді. Егер болмаған жағдайда, жаңағы айтып өткен, уақытша жұмыстарға қатыстырады, немесе жаңа кәсіптік
оқуларға қатыстырады. Бірақ осы атаулы әлеуметтікті жаңа бұксілерге шартты атаулы әлеуметтік көмек беріледі. Сондықтан шарт қойылады. Бұксілер жұмыспен қамту бағдарламасының қатысушысы болып, сол шартта әлеуметтік келісім шарт жасалады. Әлеуметтік келісім шарттың тараптарын орындау керек. Мен жаңағы қойылған тағы екінші сұрағы бойынша айта өтейін. Жүркек пұл деп айтылып кеткен жаңағы ал жергілікті адамдардың арасында бұл жаңағы бала туылғанда берілетін бір жолғы жәрдемақы. Бұл кісі жаңа үшінші баламды босанып отырмын деді ма? Егер де үшінші балаға дейін бізде 91.390 теңге, а егер де төрт және одан да бала туылған жағдайда 151.000 теңге, 151.515 теңге төленеді. Және егер де бұл кісі жұмыс жасамаған болса, жұмыс жасамайтын үйде отырған адам болатын болса, баланың жаңа санына байланысты бірінші, және екінші, үшінші, төртінші бала туылғанға дейін, жаңағы бала бір жасқа толғанға дейін бала күтіміне берілетін жәрдемақы түрі бар. А егер де жұмыс жасайтын болса, онда ол міндетті әлеуметтік сақтандыру қорынан да жаңағы жәрдемақы ала алады. Түсінікті. Жалпы зейнетақының сөйлемін уақытылы зерделіп өзі бақылап қарап отырған дұрыс па әрбір жаңағы? Әрине дұрыс, әрине дұрыс. Зейнеткерлікке шығатын адамдар жаңағы айтып өткенде бізде 95-ші жылдың 1-ші қаңтарынан бастап кез келген 3 жылдың жаңағы орташа айлық табысына келе алады және 98-ші жылдың 1-ші қаңтарына дейінгі еңбек өтілдерін еркек адамдарға жаңағы қажетті еңбек өтілі 25 жыл, әйелдерге 20 жыл. Бүгінгі күні. Сол өздерінің жаңағы зейнет еңбек өтілі және орташа айлық табысына байланысты өзінің зейнетақысын есептей алады және сол зейнеткерлікке шығарда табысының болғаны абзал әрине. Орташа айлық табысы болмаған жағдайда онда ең төменгі мөлшердегі зейнетақы тағайындалуы мүмкін. Студиямызға келгендеріңізге, әдемі сұхбат бергендеріңізге үлкен-үлкен рахмет. Үлкен түйткілді сауал, қаншама телефон жаңағы сауалдар болып жатыр. Болашақта міндетті түрде дәл осы тақырыптың төңірегінде сіздермен бірге әңгіме өрбітеміз ғой деген ойдамыз. Студиямызға келгендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, маңызды мәселе бағдарламасының бүгінгі саны осымен тәмам. Келесі кездескенше аман болыңыздар. Бұл мәселеге біз міндетті түрде қайтып оралатын боламыз.